Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, армысыздар, қадірменді көрермен. Эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақта халқымыздың белгілі жазушысы, драматург, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Дулат Исабеков ағамыз. Дулат аға, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет. Бүгінгі әңгімеміздің алғашқы сұрағы мынадай. Жазушы Дулат Исабековтің қай өңірде дүниеге келгенін сіздің шығармашылығыңызбен таныс ағайын жақсы біледі әрине. Дегенмен енді мынау сіздің өмірбаяныңыздан, өміріңізден бейхабар көрермен сіз туралы жақынырақ білгісі келеді. Қазақстанда туылдық. Оны бөліп жаратыстығы жоқ. Осы Қазақстан облысы, Сайрам ауданы, Ленин жол қалқозында туылғанмын. Ата-бабам жалпы өзі сырдың ар жағында болған. Қонысы сол 40-шы жылдары қалқоздар көп ашылып, әкемді сол жаққа айдап жіберген ғой. Исабекті бала шағасы мынан қалқоздарға адамдар керек қой. Ал содан өзі 4 баламен көшіп кеткен бері қарай іште мен кеткенмін. Сол Мәулен деген атам болды. Ол атақта молда болған, молда болғаны жай молда емес, жоғары білімі бар, Көкнаташты бітірген. Сол кісі барлық балалардың атын Құраннан қойған. Өзінің балаларының, ағайындарының, менің де ағаларының, әсіресе ер балалардың. Сол бір күндердің күнін айтып, мен әкем Исабек соның қолында тәрбиеленген. Әкемнің әкесі алда берген, қара жұмысшы болған, темір жол салған баяғы Ташкентпенен. Осы Түркістан аралығындағы темір жолда. Сонда қара жұмысты көп істеп кетті ме екен, екі-үш адам нормасын орындайтын үлкен денелі адам болған екен. Сол ауырып, енді ол аурудан жазылмайтын білгеннен кейін Исабекті алда Мәулен інісі болып келеді ғой енді олар. Соның қолына тапсырып кеткен екен. Міне содан Исабек сонда үйленіп, іште мен кеткеннен кейін Мәулен атамыз ойлапты, мына Исабектің үйінде келін босанатын кезі болып қалды. Деп қуғыншы жіберген. Ол кезде дәриядан кешіп өту дегеніңіз паром қайықпен өтетін ол кезде. Паром жоқ. Қайық сыр ол кезде өзен емес дәрия болады. Дәрия деген не деп сұрағанда атам айтушы дәрия деген ол ағып жатқан теңіз деп. Сондай болатын ғой. Шалқып жатқан кезі ғой енді. Шалқып жатқан кезі кейіннен мен тіпті 7-ші класта барып көргенде жағасында барып қарап тұрудың өзі қорқынышты болатын. Қазір балалар кешіп өткенде жылаған. Жылайтын. Сол Мәулен атам кейіннен сұрапты, бұл сендер өзіңдер өзің дейсіңдер, не ап өзің деп кеттіңдер, мен апарып көрсетіңдер деп ақырында бір жолы түсіп барып көріпті. Сол кезде жылапты жағасында отырып, шынында да мына өзің болып қапты ғой жарықтық деп. Сол кісі қуғыншы жіберіп, бұл баланың атын енді кітаптан қоймаймын, қалың дулаттардың арасына барып туылды. Өскен өнген ел сондықтан атын Дулат қойсын депті. Ол кезде мен туылып қалып, үшінші күн атымды Нысанбай қойып қойған екен да, құлағымда тесік бар ғой сол Нысан. Соны қайтадан азан шақырып, қайтадан Дулат деп қойған екен. Бәрекелді. Енді мынау сіздің қай шығармаңызды алып қарасақ тағы, мынау қазақтың жан дүниесі, ұлттық болмысындағы ерекшеліктер, тіршілігіндегі бір нәзік те терең иірімдер айрықша бір шынайылықпен суреттеледі енді. Біз бала кезімізден сол оқып өстік деп айтуға болады. Енді мынау кейінгі буынның дүниелерінен осындай бір ұлттық колоритті көре алмауымыздың себебі неде деп ойлайсыз аға? Жалпы жазушыны ауыл қалыптастырады. Французың болса да, испандығың болса да, баяғы француздың атақты мақалы бар емес пе? Жауырша елде деревняда туып, Парижде қайтыс болады деген. Сол сияқты. Өйткені ауыл ол ұлт. Ауыл ол тіл. Ауыл ол бүкіл қазақтың дәстүрі, болмысы, табиғаты, қазіргі тілмен айтқанда менталитеті. Соның бәрін ауылдың шаңымен қосып бойыңа сіңірмей, сөздің қадірін ұғу, сөзді сараптай білу, сөзді таңдай білу, шығарма жазғанда сол қыруар алдындағы тұрған сөздердің қайсысын таңдай білу ситуацияға байланысты, көңіл күйіне байланысты кейіпкердің.
ол ауылда өскен балалардың кейіні қалыптасып жауышы болған қаламгерлердің ғана қолынан келетін нәрсе. Менің қалалық туылған жауышылар жоқ емес деп айтпаймын, бар, бірақ олардың тілі. Жоқ деп айтпаймын. Олардың, жоқ деп айтпаймын, олардың тіліменен, қалада туып өскен жауышының тіліменен, ауылда туып өскен жауышының тілі екі басқа. Олар нағыз қайнар бұлағынан қанып ішкен жауышылар солар. Қазіргі жауыштың бәрін қараңыз. Бәрі де елде болған. Ал кейін мына қала урбанизация басталды. Кішкентай кішігірім қала болса да, мейлі Арыс бола ма, немесе Теміртау бола ма, немесе Кентау бола ма, немесе Жезқазған бола ма, әйтеуір қаланың аты қала, олардың елмен араласы жоқ. Яғни енді мынау қазіргі әдебиетіміздегі бір осы бір ұлттық колориттің бір азайып кетуінің негізгі себептерінің бірі жаңа өзіңіз айтпақшы урбанизация процесінің жүруі деп айтасыз ғой енді. Енді әсіресе қазіргі заманда бүкіл дүниежүзінде қазір жауышылардың тіл жұтаңдығы мәселе болып жатыр. Бір әңгіме сұхбатыңыз айтқан екенсіз ғой, әдебиеттің негізгі құралы тіл, тіл болмаса ұлттың мінезі көрінбейді деп. Сізді журналистік тілмен жазылған көркем шығармада адам жанын түгел танып болуға болмайды депсіз. Иә. Көңіліңіз толмағандықтан айтылған сөз. Толмағандықтан міне кеше де Мәскеуде де осы сөз болды, Әсер Пряхиннің. Мен де осы пікірді айтып алып өзім қайсақтап жүруші едім. Журналистердің тілі көңіліне тиіп кетпедім ба? Деген сияқты әдебиеттегі публицистика деген бар ғой. Публицизм дейміз ғой. Мен де соған қарсы болып жүрдім іштей. Публицистика менен көркем шығарма екеуі екі басқа. Иә, соны мен сол пікірді айтып едім. Оны мені Мәскеудің жауышылары да түгел қолдап, олардың сөздері қазір неде кіші литературная Россия деген газетте үлкен мақала басты Мәскеуден кездесуім жайлы. Сонда осы пікір анық айтылған. Қалада туып өскен, асфальтта туып өскен балалардың жауышылардың тілімен ауылда шаңғыштып өсіп ер жеткен қаламгердің тілі екеуі екі басқа. Бірден білесің. Енді ауылда өсіп шыққан жазушы, өзіңіз айтпақшы, бір бойында жазушының бойын ұлттық мінез, шығармаларында ұлттық мінез бір көзге ұрынып тұрады ғой. Ұлттық мінез демекші, мына сіздің Талахан 186 деген әңгімеңізде сіз шұңқырдың түбінде өскен бір үш тұқа помидордың айранды ұйыған ауылдың шырқын бұзуға себеп болған жазған едіңіз. Солай болды, иә. Енді сол енді қысыр әңгіменің мына базарын қыздыруға бейім сол ағайынды 90-шы жылдардағы басталған, 90-шы жылдар басталған нарықтық жүйе өзгерте алды ма? Нарықтық жүйе Талаханнан басталғанда неге жаздым мен Талаханды? Біздің айналайын қазақ мән беретін нәрсеге, көңіл бөлетін нәрсеге көңіл бөлмейді дағыны, кейде ұсақ түйекке бұрылып кетеді. Абайдың 41-ші сөзінде айтып жүрді ғой. Бұл қазақты ақылмен, сөзбен жөндеу әсте мүмкін емес. Олардың өзінің күбір сыбыры бар, қиқыл жиқылы бар, күлкісі бар, өсек аяғы бар, сол қызық. Үлкен әңгіме айтып отырғанда жан жағына жалтақтап қарап отырады. Өйткені олардың өзінің күнделік тіршілігі ғана қызық. Енді не істедік, енді қайттық деген. Сол сияқты соманы жазғанмын. Шұңқырда өскен, апанда өскен помидорды жеуге бола ма, болмай ма, осыған басы қатып жатыр. Ана Бектор деген, Виктор деген жігіт қайта-қайта келіп, Семейде міне 60 килотонна атом бомбасы шығарылып десе, оған мән бермейді. Енді бір күн тағы да келіп, Семейде 120 деген әдейі атып алып отырмын ғой, әйтпесе ол масқара ғой. 120 тонна, килотонна атом бомбасы сынақтан өтіп дегенде анан қуып жібереді. Сен басты қатырмашы, адам өзі осы жерде мына мәселемен басымыз қатып отырғанда сен келіп қай қайдан айтасың. Міне біздің қазағымыз неге осылай? Анаған бұл не деген трагедия деудің орнына, ана оғаларға ана шұқырда өсіп тұрған бір помидордың қайдан пайда болды, оны жеуге бола ма, болмай ма, бұл қандай сорт, міне осыған басы қатып отыр ғой біздің қазекемнің. Соны кейін осы әңгімені жазып едім дағыны. Бүкіл ауылдың болмысы, сол адамдар қазір жоқ. Ауылға барып, сол адамдар аңсаймын, сағынамын. Мен курорттан көрі ауылда інім бар, соның бақшасы бар. Агородтың басында отырып, судың сарылдағанын естіп отырып, мына жақта есек ақырады, мына жақтан сыпаның астына ит үріп шығады.
Оны кейін әтеш келіп ұйықтаватына тура басқа жер таппай қалғандай, мен бас жағымды жабай қайлайды. Оны қуады ұйықтасында, мен айтып, қума, мен іздегенім осы. Дулатаға енді тағы бір әңгімеңіз бар ғой, қара шаңырақ деген әңгімеңіз бар, сонда қара шаңырақты бір ауылда бір қарапайым қарияның бір тіршілігі туралы әңгімелейсіз ғой. Сол енді Шөмішбай сияқты жаңағы сол бір кесек мінезді қариялардың кейінгі кезде азайып кетуінің себебі неде? Сіз азайып бара жатқан ол кездегі жаңа Шөмішбай ма? Ол кезде Шөмішбай Сарыевті білмейтін кезім, сол Шөмішбайдан қойған ғой. Сол Шөмішбайға айтатыным ғой, бір ақындардың таласында. Әй, ақындар, сендер Шөмішбаймен таласа бермедіңдер, бермеңдер, өйткені Шөмішбай қазақты жалғыз дегенде ол Шөмішбай, ой, Дулат аға, рахмет, жақсы айттыңыз дейді. Осы кейін, ал енді бұдан кейінгі туған балаларын ешқандай қазақ Шөмішбай деп атамайды, өйткені осы жалғыз жап қалады деген сияқты. Сол Шөмішбай неге сондай дана шалдар болды, неге туысқанға, балаға, немереге, өрімпітаққа деген, не деген мейірбандық. Олар елдің арасында өсіп, өздерінен үлкен шалдардың әңгімелерін тыңдап өскен адамдар. Ал одан кейінгілер, жұмыс басты болғандар байқұстар, азынан кешке шейін жұмыс, біреуі механизатор, біреуі комбайнер, біреуі моторист, біреуі электрик. Олар сол жұмысында жүріп, үлкен ортада бола алмады. Олардың замандастарының әңгімесі басқа. Сондықтан да мына қазіргі бізде қазақта ақсақал жоқ, шалдар көп деген сөз. Солар мұны жас жеткеннен кейін, 70-тен асқан екен шал боласың ғой енді. Бірақ ананда көргені жоқ. Олар жастарға үлкен өнегелі әңгіме айта алмайды. Жастарға өзінің ішкі дүниесінен бөліп беретін ештеңесі жоқ. Өйткені оныңды көргені шамалы. Дулат аға енді көпті көрген дегеніне шығады енді. Сіздің өзіңізде мына қазақтың біртуар жазушыларының бірісіз, көргеніңіз де көп, жазғаныңыз да көп. Енді мынау қазір енді Жүргенов академиясында дәріс бересіз ғой, бір сөзіңізді айтып қалдыңыз өткен дәріс беремін деп. Жалпы мынау жастарға не үйретіп жатсыз? Онда оқытатынымыз драматургия. Драматургияны оқытып, немесе жазушыны оқытып, жазушы қылу, драматург қылу қиын. Он жерден академия бітірсең де Құдай ар жағына бермесе, химияның оқуы бар, физиканың оқуы бар, математиканың оқуы бар шығар. Ал бірақ жауышылық пен ақындықтың оқуы жоқ, Құдай ар жағынан береді. Сонан кейін білім арқылы оны жетілдіреді, толықтырады, эрудициясын кеңейтеді, кругозорын кеңейтеді. Менің үйрететінім драматургияның азбукасын, драматургия деген не? Оны көптеген теорияларын өзім де жасап беріп отырмын қазір. Өйткені оқулықтарда ондай теориялар жоқ. Кейіпкер, қарсы кейіпкер, оқиға, қарсы оқиға, оқиғаны қозғаушы күш, осылардың бәрі не, саспенс деген не, мотивация деген не, мұны осының бәрін ежей-тегжейлі оқытып шығарасың, сонан кейін барып, өздерін тапсырма беремін. Мынандай көрген қызықты сюжеттеріңді, немесе тақырып беремін, осыған жазып беріңдер. Содан білесің бала, комедиялық, комедия жанрына бейін ба, драмаға бейін ба, трагедияға бейін ба, публицистикаға бейін ба. Мұны сөйтіп оқытамыздағын, енді өмірге келген екен ол оқудың бәрі әйтеуір үлкен өзіне бір қоржын ғой, енді багаж дейміз ғой. Енді содан қазір біраз жігіттеріміз пьеса жазып жүр, тек қана оқиғаны тізіп-тізіп қоя беру ол драматургия емес. Сахнада жүріп жатқан көптеген шығармаларымыз бар, бірақ олар әлі драматургия деген үлкен ұғымға жауап бере алмайды. Олар сахналық уақиға, сахналық проза, немесе сахналық поэтика. Бір жақсы пікір айтқан екесіз ғой осы драматургияға байланысты. Бір сөзіңізде драматургия деген бұл өз беті шымырлап жататын, асты ағын өзен сияқты астырлап білдірмей сөйлеу деген екесіз. Солай. Иә, ол негізгі бір баға берілген бір баға дейміз ба, қалай енді? Анықтама ғой енді. Анықтама драматургия сондай болу керек. Ол біздің әлі драматургиямызда әлі күнге шейін үлкен қақтығыстарды керемет жақсы көремін. Батырларды, бір-бірінен айнымайтын батырлар, олардың бір ұқсас, олардың бір-бірімен қайталау. Сонан кейін көп сөзділік бізде әлі күнге шейін басым. Драматургия астармен айтылу керек. Емеурін аста, ол тікелей айтқан екен сөздің де, ойдың да мәні қашады.
Сондықтан оны беті шымырлап жатқан менен асты терең иірім, соны көрсете білуің керек. Бір сөздің ар жағында не жатыр, бір сөйлемге бірнеше мағынаны қоса білуің керек. Идеяның ішіндегі идея, тақырыптың ішіндегі тақырып дегендер бар. Міне осыларды меңгеруің керек жақсылап тұрып. Енді Абай романын біз енді 2.5 сағатқа сыйғызып сахнада көрсетіп отқан жоқпыз ба? Немесе Анна Каренинаны, немесе Шолоховтың 4 томдық романын сахнаға 4 сағат сахнада, 3.5 сағат сахнада көрсетіп жатқан жоқпыз ба? Міне соғы драматургияның қиындығы осында. Сол үлкен оқиғаларды 700-800 беттік романды сен әкелесіндегі қазір компьютермен басқанда 30-35 беттен арттырмауын керек. Әйтпесе көп уақыт алып кетеді. Міне қиындығы да осында бұның. Сіздің мына Өкпек жолаушы деген пьесаңыздың Лондонда қойылған білеміз. Сол жалпы ағылшын оқырманы қалай қабылдады сіздің шығармаңызды? Мен де сол жүрегім дүпілімен барғанбыз енді. Бүкіл семьямызбен бардық. Өте жақсы қабылдады. Енді мен айтсам енді ыңғайсыз болар енді. Бірақ газеттегі сөздері қарағанда теле сюжеттер берілді. Жылап отқан адамдар, күліп отқан адамдар, соны кейін тіпті Франциядан келіп бір делегация келіп көріп отыр екен, ағылшын тілін біледі бәрі де. Олардың да бағасы өте жоғары болды. Катриннің айтатыны, журналист сұрады одан, сізге ең қиыны не болды осы? Өйткені Азияда болмағансыз, қазақшының рөлін, қазақ әйелінің рөлін бірінші рет ойнап отырсыз, сізге не қиындық тудырды дегенде, менің режиссерімнің айтқанын орындай алмай қаламын. Өйткені шай бергенде немесе сөйлесіп отырғанда еркектің бетіне қазақтың әйелі тіке қарамайды. Ал мен қарап қоямын, ал ағылшында көзіне тура қарамай сөйлеген адам өтірік айтып отырған сияқты болып қабылданады. Сөйтіп осы екі оттың ортасында қалдым мен. Екі менталитеттің ортасында. Бірақ әйтеуір үйренді және қызық осы Петербург спектаклінен көрі сонау ағылшының спектаклі әлде қайда национальный болды. Ана әйелдің желетке киюі, қызым желетке тауып алған, басты салған орамалы бәрі де тура қазақ болды. Сіз Айтматов атындағы, Шыңғыс Айтматов атындағы халықаралық сыйлықты иемдендіңіз. Оның да жаңағы салтанатты тапсыру рәсімі сол Лондонда өткен білеміз ғой. Осы сыйлық сізге несімен маңызды? Бұл тек қана Айтматов атындағы халықаралық сыйлық емес, Лордтар палатасының бірігіп берілген сыйлық. Сертификатында солай жазылған. Екі жақ қол қойған. Бұл Қазақстан менен Ұлыбританияның арасындағы мәдени байланысты бастағаны үшін осылай қып берілген. Трактовкасы, мотивациясы солай. Кеше ғана мына Мәскеуде оқырмандармен кездесу өткіздіңіз. Сол кезде мына художественная литература баспасының директоры жазушы жаңағы Ряхин деген сіз туралы мынандай бір пікір айтқан екен. Исабековтың шығармалары орыс әдебиетшілері, орыс оқырмандары үшін де құнды дүние. Ол әлем білуге тиіс жазушы деген пікірді оқып та біз марқайып қалдық. Қандай еңбектің де, қандай шығарманың көркемдігінің артында үлкен еңбек жатыр ғой. Біреу түнде жазады, біреу күнде жазады дегендер. Сіз өзіңіз жазу үстеліне қашан отырасыз? Түн ғой біздікі. Түн. Жас кезімізде түн. Таңға шейін осы талай шығармаларымды таңғы сағат 5-те 6-та бітіріп жүрдім ғой. Ескі жазып қойым, мен таңғы сағат 6-та жаттым, ұйқымды бұзбаңдаршы деп, балдар болса да. Сөйтіп жазбасаң болмайды. Жалпы біздің совет жазушылары осы уақытқа шейін тәуелсіз Қазақстанда жазушылар, әсіресе жұмыс істеп жүрген жас жазушылар, олардың бәрі әдебиетті үшінші смена дейміз бе? Үшінші смена, иә. Сонда жұмыс істейді. Таңертең жұмысқа барады. Корректор болып істесең де, редактор болып істесең де сағат 9-дан 6-ға шейін сен жұмыстасың. Әйбеттің кезінде ештеңе жаза қоймайсың түстің кезінде. Қайтып келіп үйіңе келіп отырып, байқұс сол жұмыстан кейін столыңа отырасың. Демалыс, отпуск дегендердің бәрін соған пайдаланасың. Мен өмірімде бірақ рет Қырымға барып демалыппын семьяммен. Қалған уақытта мен демала алмаймын. Бір рет барып көріп едім, не істерін білмей кеттім.
мен босқа ниетім дұрдым деп жатамын жерде, теңізі жағасында, азаны кешкішен. Оған инженерлер бара берсін, жай бір басқа саланың адамдар демалуға болатын шығар, жаушы. Мәмірі жай демалып жатқан мен түсінбейім деді. Қалай өлді, бір ай уақытсын демалуға жібереді. Ауырықпасы бір басқа енді. Мен жоқта, мұн жақтағы жұртта тау қопарып тастағандай болып жатады дағын. Апыл-қопыл 5-6 мүмкін кейін билет алып, билетімді ауыстырып қайтып көтерім Алматыға. Қайнаған тіршіліктің ортасына қайтадан қойып кетеміз. Сонда да бітіріп жатқан шамал болса да, осының ішіне кіріп кеткен. Осының ішінде жүрген жақсы көресіз. Ана жақта қазір судан шыққан балық сияқты болып қаласың өзің өзің. Қазақтың енді белгілі жазушы Ғабит Мүсірепов кезінде мынау шығармаларын жазған кезде бір қолына өшіргіш, бір қолында қара қарындашпен жазған екен ғой. Жаңағы қателерін өшіріп отырып жазған екен да бірнесін. Сіз қалай? Әркім әртүрлі жазады ғой. Мен негізінен барымды салып өшірмей жазуға тырысамын. Іштен әбден пісіріп алып. Иә, піскеннен кейін барып әбден ойлап аласың. Ал сәл мылт кететін болсаң, оны сыстыси саласың ғой. Енді мынау жаңағы орыс оқырмандар деді ғой, Мәскеуде кездесу жөнінде бір ауыз ғана қысқаша айтып кетсеңіз, қалай қабылдады, кездесу қалай өтті? Кездесу өте жақсы өтті. Атақты литературный әдебиет институты Горький атындағы орыс жазушылардың көбісі келді. Проректор Дмитриенко сол өзі үлкен алғыс сөзбенен ашты. Содан кейін Приякинге сөз берді. Приякин модератор, ары қарай жүргізді. Содан кейін жаңағы пікірлерін айтып келді тағы. Маған сөз берді. Бір жарым сағаттан астам болды. Сонда оның өзінде тоқтаттық. Болды енді деп сұрақтар өте көп қойылды. Модернизм дегенде, постмодернизм дегенде, әлем әдебиетінде қандай құбылыстар бар, орыс әдебиеті мен қазақ әдебиетінің байланысы бар ма, сіздер не таптыңыздар, не жоғалттыңыздар, әдебиеттің қоғамдағы рөлі қандай болып жатыр, бұрын қандай еді, сіз қанағаттанасыз ба қазіргі өмірге деген сияқты. Мен де айттым, беретін болсаңдар үлкен үлкен күрделі сұрақ беріңдер, ұсақ түйек сұрақ бермеңдер деп ескертіп қойдым. Жұрттар жақсы қарсы алды. Литературная Россия керемет жақсы үлкен мақала басыпты, юморға толы. Жұрттар әсіресе көп адамдар, студенттердің көбісі кездесу басталғаннан кейін 5-6 минуттан кейін өздерінің қалта телефондарымен айналысып кетуші еді. Бұнда бірде бір адам қалта телефонымен айналысқан жоқ. Бар тыңдап отырды, юморға тола болды. Жақында ғана елбасымыз бірнеше жазушыны қабылдады өзінің, соның ішінде өзіңіз де барсыз. Жалпы сол қабылдауда негізінен қандай әңгіме, қандай мәселелер әңгімеге арқау болды? Болашаққа бағдар, рухани жаңғыру дегенде үшеуін таңдаған себебім, мына Бексұлтан болса тәуелсіздіктің 25 жылдығында мемлекеттік сыйлықтың лауреаты болды. Смағұл Елубаевтың романы «Ақбоз үй» романы Америкада шықты. Сен болса Англияға көп жол аштың және мақалаларың бәрін оқып отырмыз. Содан кейін осы үшеуін таңдағаным рас деді. Содан кейін барып, бұнда енді тарым 6 пункт бар ғой енді бұнда бағдардың. Соның ішіндегі бас тоқталған рухани жаңғыру ғой, біз жазушы болғаннан кейін қалай жаңғырамыз, не істеуіміз керек. Біз әлем әдебиетін жалпы қазақ тілін аударып біткен сияқты, Нобель сыйлығының лауреаттарын түгел аударып болдық, әлемдік 100 романдарды түгел аударып болдық. Сонда қазақ бәрін оқи бере ме? Қазақты кім оқиды? Бізді кім оқиды? Сонда біз неге жұмыс істемейміз әлемге таныту үшін? Әлемге таныту деген оңай емес. Мәселен, мынандай нәрсе бар. Менің жағада шығып жатқан кітабымды Лондонда рецензияға берген ғой. Рецензент сұрапты, Қазақстан деген ел бар екен ғой деп. Мен осындай елдің, консервативный елдің бетін бері немен қалай қаратамыз? Қазақстан деген елдің бар жоғын білмей отырған адамда әдебиет бар. Оның әдебиеті өздеріне кеммес екенін көзіне жеткізу үшін біз қаншалық жұмыс істеуіміз керек. Міне қиындық осында. Тың саясаты әдебиет пен мәдениетке жұмыс істеу керек. Міне ең тура жол осы модернизация. Осыған келістік бәріміз де, президент те осыны қолдады. Енді Дулат аға, енді қалай болғанда да елбасымыздың жазушыларымызды қабылдауының өзі осы біздің қазақ әдебиетінің бір қазақ әдебиетіне бір үлкен бір серпін берді деп ойлаймыз. Бұл жақсы болды, я
бір сілкініп қалдық. Қазір енді мына қазақ әдебиетінің алтын дәуірі, алтын дәуірі өтіп кетті деген пікір бар ғой, айтылып жүр. Сол енді жалпы бүгінгі әдебиет құнарлы тілімізден кіндік үзді дегенде жаңағы бір түсініктер белең алып жүр. Шынында да солай ма бұл? Бұл бір уақытша бір кезеңге байланысты айтылып қалған пікір сияқты. Қазақтың ортасы әлі тілінен айырыла қойған жоқ әлі күнге шейін. Әлі күнге сол тілмен сөйлеп келеді. Басқа Азия мемлекеттеріне қарағанда түрік тілдес қазақтың тілі ең бір таза сақталып қалған тілдің бірі. Соны осыны біз жоғалтып алмасақ деп қана жүрміз. Кейінгі бір жастардың 4-5 жігіттің кітабын оқыдым. Сонда риза болдым тіліне. Әсіресе 9-шы класта жүріп әңгімелерін алып келген Мейіржан деген жігіт бар, қазір оқу бітірді. Екі кітаптың авторы болды. Соның тілі соншалықты шұрайлы болды. Шудың жігіті екен, шудың баласы екен. Алдында мен сенбедім, күдікпен қарадым. Оқиғаның сюжетіне бәріне қарасам, өте профессиональ, 9-шы класс. Тіл қандай? Есіктің алдындағы балапандар туралы жазған ғой, солардың балапандарының стилі, сөйлеуі, әрқайсысы характері, күшікке шейін характері. Осындай тілдің бәрін сен қайдан үйрендің? Содан кейін жазған шығармалары, поляктың бір жазушы әйелі бар еді, соның шығармаларына есіме түсірді тағын. Осы біреуді көшіріп алған жоқ па дегенде күні тағы да сол ауыл ғой енді сөйтіп келіп қарасам бір сұрақ қойдым, осы шығарманы өзің жаздың ба деген білу үшін. Сен шығарманы қалай жазасың деп едім. Аға, мен шығарманы бастасам өзі алып кетеді деді. Болды, демек сен өзің жазған екенсің. Соның тілі маған қатты ұнады. Осындай жас жігіттерді көріп күдерім үзгім келмейді. Бәрекелді. Енді Дулат аға, енді бізге берілген уақыт өзінің мәресіне жетті. Рахмет. Студиямызға келіп, өзіңіздің көшелі әңгімеңізді көрермендерімізге ұсынғаныңыз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Жақсы, көп-көп рахмет. Деніңізге қуат берсін Алла, отыңыздың басына амандық берсін, шығармашылығыңызға жеміс тілейміз. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, студиямызда қонақта болған халқымыздың белгілі жазушысы, драматург, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Дулат Исабеков. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше.